Саламатсыздарбы оқушылар. Бүгінгі тәрбие сағатымыздың тақырыбы 15 қараша ұлттық валюта теңге күні. Теңге тәуелсіз Қазақстанның жетістігі. Қауіпсіздік сабағымыз кәмелетке толмаған бала заңды жауапкершілікке тартылуы мүмкін бе деген тақырып. Осы аптаның дәйек сөзі тура видео туған жоқ. Тақтаға назар аударамыз. Жаңа сабақ видео ролик көріп алайық. Оқушылар, сіздерге топтық тапсырма беретін болады. Бірінші топқа жаңадан айналымға енген ұлттық валюта, оны енгізудің қажеттілігі, безендірілу туралы мәлімет жазатын боласыздар. Екінші топқа басқа ел валюталарын жазу керек. Елмен валютаны ел атауы валюта ақш доллар, Ресей рубль, Жапония йен, Қытай юань, Ұлыбритания стерлинг, Қазақстан теңге, Еуропалық одақ. Енгізудің қажеттілігі. Ескі банкноттардың қауіпсіздік элементтері ескірген. Жаңалар енгізу қажет болды. Жаңа серия ұлттық мәдениетті жаңаша көріністі көрсетуге бағытталған. Экономикалық жүйені заманауи талаптарға сәйкестендіру. Оқушылар, ескі теңге мен қазіргі теңгенің қайда басылып шықты және неге бейнеленгені туралы кім айтады? Айтамын жібек. Ескі теңгені айтады. Ескі теңге 1993 жылы Англияда басылып шықты. Онда ұлы тұлғалар белгіленген. Жақсы. Қазіргі теңге екінші топ айта алайын. Қазіргі теңгелер 2024 жылы заң сенімде басылып шықты. Қайда басылып шықты? Қазақстан өзі. Жақсы. Келесі бізде қауіпсіздік сабағы. Оқушылар, кәмелетке толмағандар деген кімдер? Олар әлде 14 пен 18 аралығы. 14 пен 18 жас аралығындағы 14 пен 18 жас аралығындағы балалар көбінесе қылмыстық жауапкершілікке тартылуы мүмкін. 10 мен 14 жас аралығындағы кейбір заң жүйелерінде тек ауыр немесе ерекше қылмыстар үшін жауапкершілік қарастырылған. Қылмыстық жауапкершілікке тарту көптеген елдерде кәмелетке толмағандарды ерекше тәртіппен жауапқа тартады. Қазақстанда 16 жасқа толған балалар ауыр қылмыстар үшін, мысалы, адам өлтіру, ауыр дене жарақатын келтіру, зорлық зомбылық үшін жауапкершілікке тартылады. Оқушылар, бүгінгі сабақ бойынша кері байланыс бере қойып. Мен бүгінгі сабақтан ақша 1990 жылы 15 қарашада басып шыққанын білдім. Және кәмелетке толмаған балаларды ата-аналар жауапқа тартылды. Біз жалпы валюта туралы бәрін білеміз. Бірақ бүгін кейін мысалы алғашқы валюталардың Англияда шыққанын білдік және 2024 жылдан бастап өзіміздің елде шыққанын білдік. Сабақ аяқталды.